Сәлеметсіз, құрметті көрермендер және құрметті жазушылар, сүйікті жазушылар. Бүгін компьютерге ең керекті программалар айтамыз, олсыз болмайды деген сияқты. Бірінші ол Chrome программасы, ол керек интернетке кіретін программа, олсыз болмайды, өздеріңіз білесіздер. Жалпы өзінде бар ол, бірақ Chrome өте жақсы жұмыс жасайды. Camtasia Studio мен сіздер фотоларыңызды қоса аласыздар, яғни новичоктарға жаңадан видео монтаж жасап үйреніп атсаңыздар, осы Camtasia Studio сіздерге барады. Өте оңай, еш үйренетіні жоқ. Сонымен Origin деген ол ішінде ойындар сатып аласыздар ойын ойнайтындарға. Ондай маңызды емес, бірақ менде бар болғасын айтып жатырмын. Шарит деген компьютер арқылы файлдар аласыздар, яғни ойын, музыка бүкіл алмасуға болады. Bluetooth сияқты программа өте тез барады, тіпті 500 мегабайттар кәдімгі 5 минут болмай тез барады. Шарит BlueStex дейтін программа, мына айтып отқан программалардың барлығын жаттап алыңыздар, неге болса. Яғни бұл BlueStex дейтін программа телефондағы программаларды, ойындарды осы компьютерде аша аласыздар, соның ішінде программалар керек. Мысалы, ол бір Instagram болады, ол компьютерге арналмаған программасы жоқ, оны сіз BlueStex арқылы аша аласыздар. Келесі Steam дейтін ол ойнайтындарға маңызды емес, яғни Counter, басқа да атақты ойындар сатып алуға болады. TeamViewer дейтін ол керек, жазып алыңыздар. Мысалы, мен сіздердің компьютеріңізді ақылы қызметпен антивирус орнатып беремін, ақаулықтардан жақсы қылдырып беремін, лицензиялық антивирус орнатып беремін. Маған сіз ID-ңізді айтасыз, сосын кодыңызды айтасыздар. TeamViewer программасын Яндекс, Google-ге жазып жүктеп алуға болады. Келесі торрент керек, ойындар аласыздар интернеттен, және керек программаларыңызды торрентпен аласыздар. Көбіне рекламасыз келеді, яғни торрент арқылы алыңдар. Мысалы, бір программа керек болса, қосымша торрентті қосып жіберсеңіз торрентпен алуға болады. Auslogis BossBit деген компьютеріңізді қаттырмайды, стабильность дұрыстайды, жылдамдықты дұрыстайды, керек программа. Жалпы осыған сенем, баяғыдан 2013-тен бері келе жатқан программа, жаңартылады бұл программалар. Бандикам қазір мен видео түсіріп отырмын, осы экранның бетін видео түсіреді. Сонымен енді мен рабочий столда көп жасырып қойған, сонымен келесін танысып кетейік. AirDroid ол біздің каналда бар, таныстырдым. 3D бюйлер керек емес, мынау жеткізді маңызды емес. Экипад бұл маңызды емес, бұл блокнот. Сонымен келесі Apple, менде iPhone болған кезінде бұл программаларды өшіру керек, сондықтан амал жоқ, керек болды. Міне қанша мусор тапты, 62 проблема, 1529 мусор, 4 проблема, компьютердің жылдамдығын сүреді. Келесі Bandicoot деген, не, Bandicam-нан шығарған ені обрезка жасайды. Сонымен келесі таныса береміз. Damon Tolls деген программа керек, дискіге айналдырады керек программаларды, ойындарды осы, яғни қосымша дискаутқа осылай айналдыратын, өте керек емес заттар көп екен. Java-ны да орнатып алыңыздар сіздерге. Егер сізде болмаса Java, міне, көптеген программа, сайттар осы Java арқылы ашылады. Java программасына жасалғасын. Klite, CodecPack осы керек. Яғни кодектер, Klite, Media, CodecPack деп жазсаңыз шығады. Міне, Media Player, MPK. Көптеген видеоларды осы ашады. Келесі офис енді білесіздер, резюме, құжаттар жасаған осы Microsoft Office арқылы жазылады, тіпті 13-те бар екен менде.
келесі Arbitrum ол браузер, маңызды Skype керек қазіргі заманда. Телефонда Viber сияқты. Жалпы Skype ол атақты программа. WinRAR керек, яғни бір папкілер жүктегенде осы WinRAR арқылы ашылады. Келесі біздерге болды. Қалғаны өзінің стандартты программалары. Сонымен енді біздің обсужденияда біліп жүремін томында ВК-да программалар жиынтығы бар. Көп болды ашылғанына. Сонымен танысып кетейік. Міне CleanMaster компьютерді қоқыстарынан тазалайды. Bandicam айттым. NanoStudio-мен өзім тексеріп көрмедім. Музыка шығаруға арналған Unlocker өшірілмейтін папкілерді, жалпы файлдарды өшіреді. Формат факторы біздің біліп жүремін де бар каналда осы программа таныстырған. Міндетті түрде көріңіздер. Wi-Fi-ға айналдырады. Сіздің ноутбугыңыз болса, осыны таныстырды. Осы көп білесіздер. Ол жалпы осыны видеоның астына тастап кетемін сілтемесін. Көріңіздер. Бұл не? О, сансыз патрондар алуға болады дейді. Келесі. Some Drive Edition. Жалпы сіздерді бір дауыс проблемы болса, немесе басқа да бір керек-керек интернетіңіз болса, DRP алып алыңыздар, оны көрсетерейін. DRP деп жазсаңыз шығады мен DRP. Міне, ең басында осыны алып алыңыздар, интернет болса, сіздерге керек-керек драйверлерді жүктеп аласыздар. Дауыстық болса дауыстыққа, видеокарта болса видеокартыныққа міндетті түрде скачай драйвер пакті аласыздар. Соның ішінде өзіңізге керек программалар болады. Мысалы ретінде мені ашып көрейік. Келесі Adobe Audition. Көптеген сұрақтар болады. Музыка шығаратынға қандай программа керек? Мені Adobe Audition барады. Adobe компаниясынан шығарылған. Өздеріңіз білесіздер. Мықты программалар шығады. Келесі. Масштаб өзгеріп кетті. Password Reviver. Бүкіл парольдерді осыған сақтайтын. Келесі болды. Android-та ойындар мен программалар. Астыңғы жағында режим эксперті таңдаңыздар. Міне. Керек. Міне осылардың бары галочка тұра берсін. Астыңғы жағында тұра берсін. Осыны алып тастаймыз. Сосын софтта керек-керек программаларыңыз қараңыздар. Жоқ программаларды галочка қойыңыздар. Міндетті түрде керек болады көптеген программалар. Безопасность. Галочка алып тастаңыздар керек емес. Барлығын галочка алып тастау керек. Диагностика. Болды. Сосын установить автоматически керек-керек программалар жаңартылады. Мысалы 2015-те шықса, жаңа драйвер шықты 2016 жылы. Атақты сайт маған осы ұнайды, mydiff.net деген. Өздері программалар шығарыпты тізіммен, қайсысы өте керек деген. Көптеген программаларды мен айттым. Сонымен Adobe Acrobat керек. Бізге ол, яғни журналдарды ашатын программа. Тағы KingRoot бізге бұл root алатын керек емес. Антивирус Касперский, антивирус Adobe Flash Player керек. Жүктеп аламыз. Міндеттерді екіншісі. Webcam Cleaner айттым. Adblock видеопатынан айттым. Origin айттым. Келесі. WinRAR айттым. Мен сіздер керек-керек программалы бір шамасын айтып тәдім. Номер Photoshop не знаю, атақты программа, удобный процессивший предлежит слайдшоу жасайды фотолардан. Көбісі осы атақты болып батып, Pinnacle Video Paint бар компьютер өзінде, яғни өзіне. Осы керек ойындар ашуға 3D. Яғни онлайн ойын ойнайсыздар, браузерді сол керек. Келесі. Бұлай қарап отырсам бір шамасын айттым сіздерге. Сосын
Былай қарасаң, яғни керек емес программалар көп екен. Артық. Құдай білсін, кейбіреу төленіп қоюы мүмкін әдейі керек деп. Иә, достар, болған сияқты біршамасын айттым. Сонымен достар, егер мен айтпаған программалар болса, пікірталасқа жазып кетіңіздер. Бірдемелер ұмытып кетіп жатсам. Және де сіздер қандай программа пайдаланасыздар, не программа екенін жазып кетіңіздер, өте қызық болады. Яғни бір-бірімізбен бөлісеміз, не істейді, қандай программа деген сияқты. Біліп жүремінге жазыламыз, видеоға лайк басамыз, барынша поделиться етеміз, достар.